Міне құрметті достар, біз бүгін сабақтарымыздың 5-ші тарауына келіп жеттік. Осыған дейін біз сендермен анимация жайлы түсінігімізді қалыптастыратын біраз заттарды білдік. Енді бүгін әрі қарай сол білімдеріңді жетілдіретін пайдалы дерек көздерімен бөліссек пе дейміз. Ассалаумағалейкум құрметті достар, сендермен Ара Академиясы. Сонымен сендерге ең бірінші ұсынатын дерек көзіміз Proco YouTube арнасы. Бұл YouTube арна сурет салуды үйренгім келеді деген адамдар үшін таптырмайтын дерек көз болып есептеледі. Оның иесі және сурет салуды үйрететін Стэн Прокопенко өзінің сабақтарын тек қана оқу әдістемелік дәріс ретінде ғана емес, керісінше үйренушіге барынша қызықты әрі түсінікті болатындай қылып өткізеді. Сонымен қатар бұл арнада Стэн Прокопенко басқа да суретшілермен қызықты сұхбаттар әрі подкасттар өткізіп отырады. Олардың барысында суретшілер өздерінің сурет салудағы әдіс тәсілдерімен, құпияларымен ашық бөліседі. Келесі ұсынатын арналарымыз сенің 2D және 3D анимациядағы қабілеттеріңді шыңдауға өте жақсы көмектеседі. Олар The Art of Aaron Blaise, Марко Буччи, Алессандро Кампаротто, Тонико Пантоджа, Таня Бука, Пьерик Пико және ең соңғысы I Want to be an animator. Бұл арналардан бастауыш аниматордың да және кәсіби маманның да алары өте мол. Мысалы The Art of Aaron Blaise, Таня Бука, Пьерик Пико, I Want to be an animator арналары сенімен анимация жасаудың қолайлы әдістерімен жақсы бөліседі. Ал Тонико Пантоджа, Марко Буччи, Алессандро Кампароттолар сенің өз өнеріңнен қалай ләззат алу керек, оны қалай бағалайды, қалай сатады, қалай пайда көреді, және де ертең болашақта қалай студияға жұмысқа тұрасың деген сияқты сенің мамандығыңмен байланысты маңызды тақырыптарды қозғайды. Сонымен қатар бұлардың кейбірінде тереңдетілген ақылы курстар да бар. Курс демекші ғаламтор желісінде ақылы курстар жетіп асады, дегенмен біз сендерге мына 4-еуін ұсынбақпыз. 2D анимацияны үйренем деушілер үшін Дорогов Animation School және Animation School курстары бар. Ал 3D-ның фанаттарына Anim School және Animation Mentor курстары өте жақсы көмектеседі. Бұлардың барлығында анимация дәрістері бастауыш және кәсіби деңгейге дейін бөлінген, сен ол деңгейлердің кез келгеннен бастап үйренсең болады. Сонымен құрметті достар, біздің сендермен бөлісетін шағын дерек көздеріміз әзірге осы. Әрине бұл дерек көздермен сендер шектелмеңдер, әрі қарай өздерің ізденіңдер, білім ешқашанда көптік етпейді. Егер жақсы дерек көздерін тауып жатсаңдар, бізбен міндетті түрде бөлісіңдер, біз тек қана қуанатын боламыз. Егер біздің сабақтарымыз сендерге қызық әрі пайдалы болса, міндетті түрде арнамызға тіркеліңдер, өздеріңнің анимацияны жақсы көретін, оны үйренгісі келетін достарыңмен бөлісіңдер. Ал біз келесі сабақта аниматор қандай жерлерде жұмыс жасай алады деген маңызды бір тақырыпты қозғайтын боламыз. Кездескенше.